Амансыздар ма, эфирде әлем тынысы, студияда Айжан Ильяс қызы. Бүгінгі бағдарламада көріндеріңіз. Түркі мемлекеттеріне арналған ортақ әліпби бекітілді. Трамп пен Харрис'тің дебаты көпті елең еткізді. Украина қарулы күштері алыс қашықтыққа ұшатын зымырандарды пайдалануға рұқсат алды. Палестина үшін тарихи сәт, Біріккен ұлттар ұйымы шешім қабылдады. Осы және өзгеде маңызды сауалдарға сәлден соң жауап береміз. Бізбен бірге болыңыздар. Хабарымызда ең айтулы жаңалықтан бастайық. Осы аптада түркі мемлекеттеріне арналған ортақ әліпби бекітілді. Ол 34 әріптен тұрады. Шешім Бакуде түркі академиясы мен түркі тілі институты өткізген 3-ші комиссия отырысында қабылданды. Бұл ақпаратты әркім әртүрлі болжады. Ең таң қалдырғаны ортақ әліпби керек деген бастаманы Түркияның вице-президенті Джевдет Йылмаз шілде айында көтерген еді. Екі ай өткенде бекітілді деген жаңалық шықты. Яғни Түрксой бастамасы жылдам қарқынмен дамып келеді. Түрк әлемдегі өзге де маңызды ақпараттарды Мейрамгүл Салқынбаевадан білеміз. Мейрамгүл, қайырлы күн, сөз өзіңізде. Сәлеметсіз бе, Айжан. Осы аптада Түркия президенті Реджеп Тайип Ердоғанның ұлы Біләл Ердоған көшпенділер ойнында қазақша сөйлеп көпті тәнті етті. Ол туралы сәл кейінірек айтам, Баку мен Ереван арасындағы бейбіт келісіміндегі кейбір баптарға қол қойылды, ал Әзербайжан президенті Ильхам Әлиев Украина мен Ресей арасындағы шиеленісті реттеуге дайын екенін айтты. Басты жаңалық осы аптада түркі мемлекеттерінің жалпы әліпбиі бекітілді. Бізбен бірге болыңыздар, қызықтың бәрі алда. Осы аптада Түркия президентінің өзі емес, ұлы Біләл Ердоған баршамызды таңғалдырды. Елімізде өткен 5-ші бүкіл әлемдік көшпенділер ойынның ашылу салтанатында Реджеп Тайип Ердоғанның ұлы қазақша сөйледі. Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Моңғолия елдерінің президенттері қатысқан шараға Біләл Ердоған бүкіл әлемдік этноспорт конфедерациясының басшысы ретінде сөз сөйледі. Тыңдайық. Мәртебелі Қазақстан Республикасының президенті Ердоған Мырза, ардақты қонақтар, қадірменді спортшылар, қымбатты жастар, және дәстүрлі спорттың жанкүйерлері, баршаңызға шын жүректен өз сәлемімді жолдаймын. 43 жастағы Біләл Ердоған Түркия президентінің 3-ші ұлы, бүкіл әлемдік этноспорт конфедерациясының президенті, сонымен қатар ірі бизнес иесі. Түркиядан ерте кеткен ол ақышта оқып отанына бертінде ғана оралған. Қазір Біләл Ердоған Түркияның ең ірі кеме қатынасы компаниясының иеленушісі болып отыр. Алайда Біләл Ердоғанның абыройы біз ойлағандай асқақ емес, бірнеше рет оның атына арыз шағымдар да түскен. Мәселен, 2013 жылы жемқорлық бабы бойынша істе жауап берсе, 3 жылдан кейін ақша жымқырды деп тағы да қылмыстық іс қозғалды. Әбүйір болғанда екі баланың әкесі Біләл өзінің үлкен ағасы сияқты емес, оны елде философ, білімге құштар адам ретінде сыйлайды. Түркі елдер үшін жалпы әліпби бекітілді. Бұл шынымен де жақсы жаңалық, өйткені осы жылы түркі елдері ұйымына төрағалық ету Қазақстанға жүктелген. Әліпби 34 әріптен тұрады. Жалпы бұл шешім Түркі академиясы мен Түркі тілі институты өткізген комиссияның 3-ші отырысында қабылданды. Отырыстың сәтті аяқталуының тарихи маңызы бар. Түркі әлемінің ортақ әліпбиін құру түркі халықтар арасындағы өзара түсіністік пен ынтымақтастықты нығайтуға қызмет етеді. Сондай-ақ, олардың тілдерін сақтауға ықпал етеді. Халықаралық Түркі академиясы мен Түркі тілі институты осы процесті қолдаған түркі мемлекеттерінің басшылығына, сондай-ақ, өз еңбегін салған комиссияның барлық мүшелеріне алғысын білдіреді. Біз барлық тиісті мекемелерден түркі әлемінің ұсынылған ортақ әліпбиін іске асыруды белсенді қолдауды сұраймыз.
Тарихқа көз жүгіртсек, латын графикасына негізделген әліпбидің осы нұсқасын әзірлеу кезінде ғалымдар алғаш рет 1991 жылы Стамбул халықаралық симпозиумында ұсынған нұсқа қайта қаралып нақтыланды. Бекітілгеннен кейін ол Өзбекстанда, Әзербайжанда және Түркменстанда енгізілді, бірақ кейінірек Әзербайжаннан басқа қалған елдер оны пайдаланудан бас тартқан еді. Түркі халықтары үшін бірыңғай әліпбидің бекітілген нұсқасы әлі жарияланда жоқ, ал ортақ әліпби жөніндегі комиссияның бірінші отырысы былтырғы жылы Астанада өткен болады. Бұл әліпбиді латынға көшіру мәселесі 19-шы ғасырдың аяғымен 20-шы ғасырдың басында көтерілген еді. 1926 жылы Бакуде өткен алғашқы түркологиялық съезде түркі халықтарының латын әліпбиіне көшуі туралы шешім қабылданды. Ал 1939-40 жылдарға дейін бұрынғы кеңес одағының барлық мұсылман халықтары бұл нұсқаны қолдады. Алайда кейін ол ерікті шешіммен кириллицаға ауыстырылды. Армения мен Әзербайжан бейбітшілік келісімі жобасында 13 баппен кіріспе сөзі мақұлдады. Еске салайын, екі ел арасындағы осы құжат осымен 11-ші мәрте өзгертіліп, жауап ұсыныстары дайындалды. Екі ай бұрын Бакуден жолданған хатқа Ереван бірнеше бөліммен келіспей жауап жазған болатын. Жыл соңына дейін қол алысады деген Әзербайжан мен Арменияның арасында қайта жер белгілеу бойынша жұмыстар алға жылжып келеді. Бейбітшілік шартының 80% келісілді. Оның ішінде 13 бап пен кіріспе. Екі мақала ішінара келісілген. Әрқайсысы екі сөйлемнен тұрады. Армения Республикасы шарттың келісілген тармақтарына қол қоюды және қалғандарымен жұмысты жалғастыруды ұсынады. Құжат Ереван мен Баку арасында дипломатиялық қатынастар орнатуды қарастырады. Қазіргі уақытта елдер арасындағы шекараларды делимитациялау және демаркациялау мәселелерінде оң құбылыс бар. Бірақ Әзербайжан үкіметі Никол Пашинянның бұл сөзі жалған деді, яки армян тарапының келісілмеген ережелерді алып тастаған сөзінше, нақтырақ өңірлік коммуникацияларды ашу мәселесінде Армения премьер-министрі өзіне алған міндеттемелерін тағы да қате түсіндірді. 2020 жылғы 10-шы қарашадағы 3 шақты өтініштің 9-шы тармағында Арменияның қандай міндеттемелер атқаратыны және көлік қатынасын бақылау қалай ұйымдастырылатыны нақты жазылған. Бірақ бұл жауапкершілікті Никол Пашинян мойнына алғысы келмейді. Сондықтан Ереванның бейбіт келісіміне қол қоюы екі талай. Сарапшылар да қазіргі мазмұндағы шартты баяғыда қабылдауға болар еттейді. Подписание невозможно. Ну, к примеру. Армения, Әзербайжан мен бейбіт келісімге келуге мүдделі емес. Сол себепті құжаттағы тармақтарының орындалуы үшін жауапкершіліктен аулақ болуға тырысады. Бейбіт келісіміне қол қойса, Армения өзінің өміріне балта шабады деп ойлайды. Арменияның бұқаралық ақпарат құралдары келісімге қол қоюға дайынмын деп жар салуы көз бояушылық. Шын мәнінде ол құжаттың ішіндегі ережелерге қатты мән беріп жатқан жоқ. Пашинянға батыс елдерде қатты әсер етіп жатыр. Соңғы кездері елдің премьер-министріне ол жақтан қатты қысым жалғасуда. Сондықтан ол Әзербайжанға жала жауып түрлі провокациялар жасауда. Біз үшін ең бастысы ол елдің шекараның тыныштығы. Әзербайжан президенті Ильхам Әлиев Украина мен Ресей арасындағы шиеленісті реттеуге дайын екенін мәлімдеді. Айта кетейін, осы уақытқа дейін Әлиев бұндай ниет білдірмеген еді. Екі елмен де қарым-қатынасымыз жақсы деген Әзербайжан басшысы мұны Италияға сапары барысында айтты. Прежде всего, учитывая, что вместе с Россией біздің Украинамен де, Ресеймен де қарым-қатынасымыз жақсы. Біз Украинамен барлық елдердің жер тұтастығы мен егемендігін қолдаймыз. Алайда антиресейлік санкцияларға біздің қатысымыз болғанда жоқ, болмайды да. Әзербайжан керек болса, Ресей мен Украина арасындағы қақтығысты шешуде белгілі бір рөл атқару мүмкін. Біріншіден, біз Ресеймен және Украинамен бірге 70 жыл бойы КСРО-ның бір бөлігі болғандығымызды ескере отырып, біз жеке байланыстар деңгейінде және Еуроодақтың саяси деңгейінде жан жақты байланыстарды қолдаймыз. Мен бұған қатысқысы келетін басқа да көптеген адамдар бар екенін білем. Бірақ егер біздің қатысуымыз қажет болса, біз дайынбыз. Ильхам Әлиев сонымен қатар өз сөзінде Ресей Федерациясына қарсы санкция енгізбеуге де уәде берді.
Санкция демекші түрік банктері Ақштың Ресейге қарсы санкцияларынан бақанда 2 миллиард доллардан айрылды. Бірақ ел экономистері шынайы статистика әлде қайда көп болуы мүмкін деп болжайды. Ресми мәліметтерге сай соңғы 8 айдың ішінде Американың Ресейге жасалғаны қысымынан экспорт саласындағы көрсеткіштер төмендеп кеткен. Айта кетейін, жыл басында Еуропалық одақ елдерінің Ресейге қарсы санкцияларға байланысты шамамен 500 миллион евро жоғалтқаны белгілі болды. Бірақ бұл шектеулерден Батыс пен Түркиядан басқа ешкім зиян көріп жатқан жоқ сияқты. Айталық, түріктің жергілікті банктері Америка Құрама Штатынан қысым көріп келеді, өйткені олардан Ресейден келетін аударым көздерін мұқият тексеру қажет деген ескертулер күн сайын келіп тұрады екен. Бұл өз кезегінде елдегі қаржы институттарының жұмысына кері әсер етеді. Айжан, мендегі ақпарат осы. Рахмет. Рахмет, Мейрамгүл. Қазақстанға Олаф Шольц іссапармен келеді. Қыркүйектің 15 мен 17 аралығында Германия және Орталық Азия елдерінің қатысуымен саммит өтеді. Іс-шарада Германия өңіріндегі басты серіктес елдер Өзбекстан мен Қазақстан арасында ынтымақтастықты кеңейту туралы келіссөз жүргізілмек. Турасын айтқанда, қазіргі уақытта Орталық Азия елдерінің сыртқы саясаты беделі арта түсуде. Әрине, көп векторлы саясат дипломатияның басты принципі ретінде сақталатыны түсінікті. Десе де, өңірге батыстың да, шығыстың да қызығушылығы артқан. Орталық Азия транзиттік әлеуеті жағынан да, шикізат сатып алуда да Қытай және Ресей арасындағы маңызды серіктес. Сондықтан Бейжің, Вашингтон мен Брюссель арқайсы Орталық Азияның 5 елін маңызды серіктес ретінде қарастыруда. Еуроодақ барынша Ресейден энергетикалық тәуелділікті азайтып, Каспий маңындағы елдерден мұнай мен газ тасымалдауға мүдделі. 16-қыркүйекте Германия канцлері Қазақстанға келеді. Бұл Олаф Шольцтің біздің елге алғашқы сапары. Айта кетейік, S5+1 Орталық Азия және Германия форматындағы екінші кездесу Қазақстанда өтпек. Дәл осындай алғашқы жиын 2023 жылғы қыркүйекте Берлинде өткен. Ол жолы Шольцтің шақыруымен барлық Орталық Азия елдерінің басшылары Германияға барғаны есте. Кездесуде өңірлік серіктестік туралы келісімге қол қойылған еді. Берлин Орталық Азияда тек көмірсутек шикізатын ғана емес, сирек металдарға да қызығушылық танытуда. Былтыр Астанада өткен бизнес-форумда Шығыс Қазақстанда сирек метал кендерін барлау, өндіру және өңдеу жобаларына неміс инвестициясын тарту туралы келісім жасалған еді. Қазіргі уақытта мұндай кендерді өндіру ғана емес, оны өңдеу нарығының 70% Қытайдың үлесінде. Астанада өтетін кездесуде экономика, энергетика және табиғи ресурстар салаларындағы жобалар талқыланатын айтылуда. Берлин Еуропа мен Орталық Азия арасын байланыстыратын Транскаспий халықаралық көлік дәлізіне аса қызығушылық танытуда. Бұл көлік дәлізі Қызыл теңіздегі Баб-эль-Мандеб бұғазы арқылы өтетін теңіз тасымалы бағытына таптырмас балама болады. Себебі бұл тасымал жолы хуситтердің шабуылы салдарынан қиындай түскен. Ал Еуроодақ Транскаспий бағытының іске қосылуына 10 миллиард евро көлемінде инвестиция бөлуге уәде берген еді. Бұл аралықта Ұлыбритания Украинаға Storm Shadow қаруын Ресейге соққы беру үшін қолдануға рұқсатын берді, алайда ол жайында ашық жарияламайтын болды. Storm Shadow 560 шақырым қашықтықта ұшатын зымыран. Батыстың бұл қаруын Ресей аумағында соққы беруге қолдану туралы Украина президенті осыдан бірнеше апта бұрын ақш, Ұлыбритания, Франция, Германиядан сұраған болатын. Сол сөзінде Владимир Зеленский бұл шешім Украина үшін аса маңызды екен. Сондай-ақ, осы шешім болып жатқан оқиғаға айтарлықтай әсер ететін айтқан. The Guardian газетінің хабарлауынша, британдық билік Украинаға Ресейдің ішкі аумағына соққы беруге өз келісімін берген. Журналистердің жазуынша, ақыштың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен мен Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Дэвид Лэммидің 11 қыркүйекте Киевте Украина президенті Владимир Зеленскиймен өткен кездесуін дәлел ретінде келтірген. Егер оң шешім қабылданбаған болса, бұл кездесу өтпес еді деп жазылған The Guardian газетінде. Барсаңызға алғысым шексіз. Әріптестерімізді осы кездесуде көргеніме қуаныштымын. Әсіресе, Дэвид Мырзаның осы ортада болғанына қуаныштымын. Америка Құрама Штаттары мен Ұлыбританияны Украина біріктіріп отыр. Бұл екі елді ғана емес, Украинаның жеңіске жетуін қолдайтын. Басқа да ондаған елді біріктіріп отыр.
Бұл ондаған жылдар аралығында АҚШ мемлекеттік хатшысы мен Ұлыбритания сыртқы істер министрлігі бірлесіп өткізіп отырған кездесу. Бұл кездесу украиндық күресті толық қолдайтынымыздың дәлел екенін көрсетуі керек. The Guardian жазуынша, Киев зымырандары қолданылуы үшін оңды-солды орынсыз соққы жасамау мақсатында қандай да бір шектеулер қойылып қарастырылуы мүмкін. Кездесуде Блинкен американдық алыс қашықтыққа соққы беретін қаруларды Ресей аумағына қолдану жайлы Киевтің өтінішін Джо Байденге жеткізетін уәде етті. Американдық басылымның жазуынша Ақ үйде қазір әр түрлі көзқарастар қалыптасқан. Бірі соққы беруді қолданса, енді бірі оған қарсы пікірде. Өткені оқиғаның одан да бетер шиеленісіп кетуі мүмкін дегенді алға тартады. Тамыз айының соңында Украинаның қорғаныс министрі Рустем Умеров Ресей аумағында соққы беретін нысандардың тізімін американдық тарапқа ұсынған. Мәскеу бұл жаңалыққа бірден елең еткен рас. Владимир Путин алыс қашықтыққа арналған дәл нысаналы батыстың қару жарағын қолдану солтүстік Атлант альянсы елдерінің соғысқа тікелей араласуын білдіреді деген болатын. Оның айтуынша, егер бұл қақтығыстың жалпы сипаты өзгеретін болса, бұл жағдайда туындаған қатерге пара-пар Кремль тарапынан тиісті шешім қабылданады. Құрама Штаттардағы сайлау нәтижесі Қазақстан мен Орталық Азия елдеріне қалай әсер етеді? Сан сауалға жауапты әдеттегідей әріптесім Маржан Жұмабай іздеп көрді. Маржан, сәлеметсіз бе? Дебаттан соңы шешілуі тиіс мәселелер күрмеленіп, америкалықтарда алаңдатқан сауалдарға жауап ашық айтылмай, керісінше жабулы қазан жабық күйінде қалғандай болды ма? Амансыз ба, Жан? Е, мұндай сын сайлаушылар тарапынан да, саясаттанушылардан да біраз болды. Өйткені қос кандидат жеке басқа шабуылдармен уақыт өткізіп алды дейді. Бірақ теледебат күтпеген мәлімдемелерсіз өтті дей алмаймын. Әсіресе сыртқы саясатқа қатысты пікірталас қызу болды. Сондықтан мұхиттың арғы жағындағы сайлау алды науқанға қатысты менің айтарым баршылық. Президенттікке үміткерлер арасындағы теледебат Дональд Трамп пен Камала Харристің алғашқы кездесуі болды. Бұған дейін олар тіпті телефонмен де сөйлеспеген. Бірінші болып Харрис қолын беріп амандасты. Бірақ дебаттан соң қарсыластар қол алыспады. 90 минут бойы кандидаттар екі жүргізушінің сан сауалына жауап берді. Журналистер абортқа қатысты заңнан бастап елдегі миграцияға дейін біраз сұрақ қойды. Мен халықаралық қатынастарға қатысты пікірталастарына толығырақ тоқталсам. Өйткені америкалықтар басқа континенттегі қарулы қақтығыстарды қаржыландырудан шаршады. Трамп әдеттегідей билікке келсем, бірақ қоңыраумен Зеленский мен Путинді келіссөздер үстеліне отырғызамын деп отыр. Мен Путинді де Зеленскийді де жақсы танимын. Егер сайлауда жеңіске жетсем, бұл соғысты инаугурацияға дейін ақ тоқтаталам. Біреуімен сосын екіншісімен сөйлесем. Одан кейін келіссөздерді бастаймыз. Мен адамдарды құтқарып, қарулы қақтығысты аяқтағым келеді. Байденнің қателігі ол Путинге бірде-бір рет телефон шалмады. Олар Харристі Зеленский мен Ресей арасындағы келіссөздер өткізуге жіберді. Бірақ Камалада дипломатиялық қабілет мүлдем жоқ. Сол келіссөздерден соң 3 күннен кейін соғыс басталды. Бұл соғыс мүлдем болмауы керек еді. Біз миллиондаған адам шығынсыз үшінші дүниежүзілік соғыс басталмай тұрғанда қарулы қақтығысты тоқтатуымыз керек. Егер Трамп Ақ үйге оралса, чех президентінің болжамының орындалар орындалмасын көреміз. Петр Павел Трамп ең алдымен Путинмен келісімге келеді. Бірақ ол келісім Украинаға да, Еуропаға да тиімсіз болады деп еді. Ал Харристің бұл мәселеге қатысты ұстанымы белгілі. Ол соғыстың Украина жеңісімен аяқталған қалайды. Өйткені демократтар пікірі де сол. Бұған дейін Камала Путин ұсынған бейбіт келісімнің шарттарын берілуге шақырумен теңеген. Трамп Украина Ресей қақтығысында жеңіліп қалар еді, ал Джо Байден Киевке көмектесу үшін 50 ел біріккен коалиция құралды. Егер Дональд Трамп президент болса, Путин қазір Киевте отырып, Польшадан бастап Еуропаның басқа елдеріне көз тігер еді. Трамп ұлттық қауіпсіздік пен сыртқы саясат мәселесінде әлсіз. Әлемдегі диктаторлар мен автократтар Трампқа манипуляция жасау үшін соның президент болғанын қалайды. Трамп диктаторлардың ісіне тамсанады, өзі де диктатор болғысы келеді. Осылайша бірі Зеленскийден ақшаны аямаймын деп отыр, екіншісі бұл соғысқа қаржыландыруды қысқартуға ниетті. Америкалықтардың тең жартысы екі үміткердің де соғысқа қатысты ұстанымын қолдамайды.
Біз дебатта еліміздің дамуына қатысты екі түрлі көзқарасты естідік. Бір кандидат болашаққа бағыттаса, екіншісі бұрынғы жақсы уақытты қайтарам деп отыр. Бірақ америкалықтар өздерін алаңдатқан Ресей мен Израильге қатысты нақты жауап ала алмады. Сондықтан бұл пікірталастар ақырғы нәтижеге соншалықты әсер етпейді деп ойлаймын. Бірақ сайлаушылар таңдауы анықталмаған штаттар алдында ұпай жинайтын жақсы мүмкіндік болды. Харистің әйелдер арасындағы танымалдығы арта түскені белгілі. Өйткені Трамптың абортқа қарсы мәлімдемелері өзіне тек қарсы ойнады. Кандидаттар Израильдің Хамас ұйымымен соғысы жайлы ұстанымдарында айтты. Харис Израиль өзін қорғауға құқығы бар деп мәлімдей келе, бейбіт палестиналықтарда көп опат болғанын атап өтті. Ол Газа секторында екі мемлекет болатындай шешім іздеу керек деп мәлімдеді. Ал Трамп президент болсам, бұл соғыс болмас еді дегенді қайталап, Харис Израильді жек көреді деп сынады. Егер Харис билікке келсе, екі жылдан кейін Израиль деген мемлекет болмайды дейді. Ең қызығы ақш пен Қытай арасындағы мәселелерге қатысты бірде бір сұрақ қойылмады. Бұған дейін Трамп өз мәнеріне сай мен президент болсам Қытайдың Тайваньға басып кіруіне жол бермеймін деп уәде берген болатын. Өйткені Си Цзиньпинмен қарым-қатынасым өте жақсы дейді ол. Ақшты кім басқарса да Ресей мен Қытайға қатысты саясаты Қазақстанның логистикасы мен сыртқы саудасына әсер етері анық. Трамп сауда соғысын жариялап, Қытаймен қырқысқаны белгілі. Санкциялық қысым артса, еліміздің тауар айналымы тарылады. Ал Харистің Қытай көшбасшысына қатысты ұстанымы түсініксіз. Украина үшін ағиғы тек демократтардың келгені тиімді. Ал Әзербайжан, Иран десе төбе шашы тік тұратын Трампты қалап отыр. Осы орайда Вашингтон университетінен небәрі бір ай бұрын Қазақстанға оралған сарапшыдан сайлау нәтижесінің Орталық Азияға қалай әсер ететінін сұрап көрдім. Орталық Азияға екі президенттің қайсысы келсе де ешқандай өзгеріс бола қоймайтындығы анық. Яғни Қазақстан және Орталық Азия біріншіден Ресейдің арасындағы қарым қатынастың бір бөлігі болып қарастырылды. Екіншіден ақш пен Қытайдың арасындағы қарым қатынасының бір бөлігі. Үшіншіден ақш пен Иранның арасындағы қарым қатынасының көп. Төртінші ақш пен Ауғанстанның арасындағы осындай төрт бағыттың Алайда кандидаттардың мигранттарға қатысты ұстанымдары ақшқа көшкісі келетін қазақстандықтарға әсер етуі мүмкін. Мәселен, Трамптың грин-картаға көзқарасының теріс екенін білеміз. Ол осыған дейінгі президенттік мерзімінде мигранттар ағынын шектеуге барын салды. Тіпті ақштың Мексикамен шекарасында алып қабырға салғанын білеміз. Кем Байден ағыға келген соң Мексика шекарасы арқылы Латын Америкадан, Азия елдерінен және Орталық Азиядан да ақшқа өтетін мигранттар күрт көбейген. Харис билікке келген жағдайда ол Байденнің осаққа дейін жасап келген демократтардың қазіргі кезге дейін жасап келген халықаралық саяси нарративтерінің жалғасатынын сөзсіз. Ол жайында Харистің ол жерде бірнеше рет айтқан болатын, ол президент болып билікке келген жағдайда Украинаға да Израильге де ақштың әсілі подход деп айтады, әсілі өзгермейтіндігін атап өткен болатын. Трамптың жеңіске жетуі әлемдік масштабта саяси, әлеуметтік және экономикалық үлкен өзгерістерге алып келуі мүмкін. Ол америкалық бизнесмендерді қолдау үшін импортқа баж салығын енгізді. Еуроодақ елдерінің өнімдерінен алынатын алымдарды ерекше атап өтуге болады. Ол осы сайлауда жеңіске жетсе, импортқа салынатын салықты 10%-ға дейін көтеретінін уәде берген еді. Ал демократиялық партия өкілі Трампты байлардың ғана қамын ойлайтын адам деп отыр. Өйткені Дональд Трамп кезінде орта тапты көтерсе, Харис әлеуметтік осал топқа көмекті арттырмақ ниетте. Трамп ақштың қазіргі президенті Джо Байден мен вице-президент Харисті елді жойып жіберді деп айыптап, инфляция Америкадағы орта тапты жоқ қылды деген пікірде. Трамптың алдағы уақытта екі мемлекетті жеңімпазды анықтау емес. Оған себебі қазіргі ақш тарапынан жыл сайын Украинаға және Израильге қатысты бөлінетін қаржы деңгейін мысалы көп деген өте құрлар екендігі қазір ақштағы шағын және орта бизнес ішкі осындай экономикалық жағдай ушығып бара жатыр.
демократтар келген кездегі әлеуметтік мынау қамтамасыз ету бағдарламалары өте көп болды да, бұл федералдық бюджетке өте үлкен жаңағыдай салмақ. Трамп керісінше сол нәрсені тоқтатпақшы, керісінше ішкі жағдайдағы осы шағын және орта бизнесті дамытуға көбірек көңіл бөлмекші. Ол үшін жаңағы трампқа геосаяси конфликтерде ақш-тың қатысуын минимизация жасау керек. Жеребе бойынша соңғы сөз берілген Трамп мәлімдемесінде Харристі ақш тарихындағы ең нашар вице-президент деп атады. Ал Харрис қорытынды сөзінде өз науқанын болашаққа бағытталған деп сипаттады. Ал Трамп өткенге қарайды деп отыр. Бұл кандидаттар арасындағы соңғы пікірталаста болуы мүмкін. Демократтар тағы бір дебат өткізуді сұраған, бірақ ақш президенттігіне үміткер Дональд Трамп екінші теледебатқа қатыспаймын деді. Өйткені бірінші пікірталаста жеңіске жеттім деп санайды. Сөйтіп Харристі жетпе-жетте жеңілген боксшыға теңеді. Алайда сауалнамаларға сәйкес дебаттан соң Камаланың рейтингі артқан. Сайлаушылардың 52% демократтардың кандидаты жеңді деп санайды. Респонденттердің тағы 52% Трамп өзіне сенімсіз болды деп есептейді. Бірақ ұлттық сауалнамаларда кандидаттар арасындағы алшақтық әлі де өте аз екенін ұмытпаған жөн. Әрі 2016 жылғы саяси науқандағы теледебатта да Трампты Хиллари Клинтон жеңген. Бірақ соңында кімнің президент атанғанын көрдік. Сондықтан бұл сайлау нәтижесінде болжау өте қиын. Әрі өз кандидатын таңдамаған штаттар үшін күрес әлі де жалғасып жатыр. Өз кезегінде біз ақштағы президенттік сайлауды жіті бақылайтын боламыз. Рахмет, Маржан. Ал біз жалғастырамыз. Бірер күн бұрын Біріккен ұлттар ұйымында Палестина үшін тарихи сәт болды. Бас ассамблея Палестина елшісіне ұйымға мүше елдер арасынан орын алуға рұқсат етті. Дипломатиялық тілмен айтқанда, бұл Палестина мемлекетін мойындату күресі жолындағы жеңісті білдіреді. Бұл шешім қабылдану үшін Палестинаның Біріккен ұлттар ұйымының толық мүшесі болуын қолдайтын қарар қабылданған. 143 ел қолдап, 9 ел қарсы дауыс берген. Оның ішінде ақш пен Израиль бар, ал 25 ел қалыс қалған. Біріккен ұлттар ұйымы толық мүшесі атануы үшін Палестина қауіпсіздік кеңесінің ұсынысы қажет және одан кейін бас ассамблея дауыс беру керек. Осыған дейін бір ай бұрын ақш тарапынан осындай ұсынымға шектеу қойылған. Нәтижесінде Палестина ұйымда дауыс беру құқығынсын бақылаушы статусын сақтауда. The overwhelming majority of member states. Палестинаның Біріккен ұлттар ұйымының толыққанды мүшесі болуын қолдайтын рұқсатқа ұйымға мүше елдердің басым бөлігі қолдау танытты. Бас ассамблея қандайда бір қысымсыз жұмыс істейтін ұйым. Палестинаға ұйымға мүше елдердің басым бөлігі қолдап дауыс берді. Бұл шешімнің нәтижесін алдағы уақытта көреміз. Әлбетте, Палестина Біріккен ұлттар ұйымында израильдік заңсыз елді мекендерді жабу туралы талабын көтеруде. Ал Израиль бұған жауап ретінде Палестина әкімшілігін тарататынын айтып қорқытты. Осыған дейін палестиналықтар Израильдің жаулап алған батыс жағалаудан әскерилерін толық шығаруды талап еткен өз жоспарын ұсынған болатын. Одан бөлек бұл қарарда Израильдің жоғары лауазымды шенеуніктеріне қарсы санкция жариялап, 6 ай ішінде еврей елді мекендері мен әскерилерді Палестина аумағынан шығаруды талап еткен. Осы апта Израиль өз ұсынысын айтқан болатын. Олар Хамас жетекшісі Яхия Синварға Газа секторынан қауіпсіз шығу үшін кепілге алғандарды қайтарып, өңірді бақылаудан бас тартуды ұсынған. Шын мәнінде бұл ұсыныс Хамас жетекшісінің өміріне сақалы кепілдік береді дегенді білдіреді. Ал Хамас болса, оқ атуды толық тоқтатып, Израиль әскерінің Газа секторынан толық кетуін талап ететінін мәлімдеді. Қос тарап келісімге келетін белгісіз, өйткені екі тарапта мұрға келуге ниет танытпай отыр. Ал бұл арада қақтығыс аймағында адамдар қаза табуда. Ал Қытай экономикасының негізгі көрсеткіштері жақсара бастады. Мәселен, тұтыну индексі 0,6%-ға өсім көрсетті. Импорт пен экспорт көлемі де өткен жылмен салыстырғанда 6%-ға көбейген. Ендігі кезек әдеттегідей Қытай жаңалықтарында шығыстағы көршіміздің тынысы келесі топтамада.
Қытайдағы тұтыну бағасының индексі 2024 жылдың тамыз айында өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,6% өсті. Мұндай мәліметті дүйсенбі күні Қытай Халық Республикасының мемлекеттік статистика басқармасы жариялады. Бұл индекс инфляцияның негізгі көрсеткіші болып саналады, ал шамалы көтерілу елдегі тұтынудың қалпына келуінің жалғасып жатқанын көрсетеді. Сонымен қатар Қытайда ағымдағы жылдың тамыз айында өндіруші бағасының индексі бір жылмен салыстырғанда 1,8% төмендеді, ал өткен жылмен салыстырғанда төмендеу 0,7% құрады. Бұл тауарлар мен қызметтерді өндірушілердің көтерме бағаларындағы өзгерістердің негізгі белгісі. Ведомство мамандары төмендеуді нарықтағы сұраныстың жеткіліксіздігімен және кейбір шикізат бағасының төмендеуімен байланыстырады. 2024 жылдың алғашқы 8 айында Қытайдың юаньмен есептегендегі тауар импорты мен экспортының жалпы көлемі өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 6% артты. Бұл туралы сейсенбіде Қытай Халық Республикасының бас кеден басқармасы хабарлады. Қаңтар-тамыз айларында экспорт жылына шамамен 7% өсті, ал импорт 4,7% көтерілді. Доллармен есептегенде сыртқы сауда көлемі шамамен 3,7% өсіп, 4 триллионға жетті. Бір белдеу және жол бастамасына қатысушы елдермен сауда 7% көтерілді, ал технология экспорты өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда шамамен 9% артып, Қытайдың жалпы экспортының 60%-ға жуығын құрады. Бұл санатта жартылай өткізгіштердің шетелге сатылуы 25, ал автомобильдер сатылымы 22% өсті. Қытайдағы қызмет көрсету инновациялар мен даму кезеңінде сауда министрлігі басшысының көмекшісі Тан Веньхунның айтуынша 2012-2023 жылдар аралығында Қытайдың қызмет көрсету саудасы 6,2% өсті. Бұл әлемдік орташа өсу сол кезеңдегі Қытайдың тауар саудасының өсу қарқынынан да жоғары. Қытай мемлекеттік кеңесі 3-ші қыркүйекте ашықтықты арттыру арқылы қызмет көрсету саудасын сапалы дамыту бойынша нұсқау жариялады. Сауда министрлігі жаңа принциптерді енгізу ресурстардың халықаралық қозғалысын жеңілдетеді, көлік, туризм және қаржы қызметтер салаларындағы инновацияларды дамытуға көмектеседі деп санайды. Қытай өңдеу секторына шетелдік инвестиция тартуға арналған шектеулерді алып тастайды. 1 қарашадан бастап шетелдік инвестицияға тыйым салынған салалардың саны 31-ден 29-ға дейін қысқарады. Теріс тізім деп аталатын жаңа нұсқа шетелдік инвестицияның елдің өңдеуші секторына кіруіне кедергілерді толығымен жояды. Осылайша ағымдағы жылдың қараша айынан бастап барлық ұлттық өндіріске отандық және шетелдік инвестиция тең дәрежеде қарастырылады. Сонымен қатар дәстүрлі қытайлық дәрі-дәрмек өндіруге шетелдік инвестицияға салынған тыйым алынып тасталады. Сондай-ақ басылымдарды шығару кезінде компанияның бақылау пакеті Қытай тарапына тиесілі болуы керек деген ережеде алынып тасталды. 91 миллиард юань Қытайдың автокөлік алыбы жылдың 1-ші жартыжылдығын рекордтық табыспен және рекордтық сатылыммен аяқтады. Қаңтар-тамыз айларында компания 555 мыңға жуық автокөлік сатты. Оның 130 мыңға жуығы жаңа қуат көздерімен жұмыс істейді. Шетелге 200 мыңға жуық көлік сатылды. Бұл көрсеткіш 60%-дан аса өсті. Қытайлық көліктер жыл сайын жақсарып келеді. 3,5 метр биіктікке көтерілдік. Машинада 5 адам отырғанбыз. Оның ішінде өзімізді лимузинде отырғандай сезіндік. Бұл көлік экстремалды туризммен айналысатындар үшін керек. Чунсин зауыты компанияның автомобиль шығаратын 4-ші базасы. Олар негізінен пикаптар мен жол талғамайтын көлік құрастырады. Жергілікті билік саланың дамуына қолдау көрсетіп отыр. Біз кәсіпорындарға өндірісті жаңғыртуға көмектесеміз. Ал қаржылық тұрғыдан банктермен байланыс орнатуға, қаржы іздеуге, техникалық тұрғыдан мысалы жабдықты жаңарту қажет болғанда көмектесеміз. Сонымен қатар біз мұнда автокөлік және мотоцикл өндірушілер үшін индустриалды парктер құрдық. Олар өз зауыттарын салғанға дейін сол жерде өндіріс орнын жалғалады. Біз үнемі жаңа үлгілерді дамытамыз, жаңа смарт технологияларды енгіземіз, өнімдеріміздің сапасын арттырамыз, дизайнды жақсартамыз. Сондықтан біздің машиналар сыртқы нарықта бәсекеге қабілетті. Әрине, көліктерді шетелге сата отырып, өндірісті оқшаулауға қатысты стратегияларды қолданамыз. Қытай автомобиль өндірушілері қауымдастығының мәліметі бойынша 1-ші жартыжылдықта Қытайда 13 миллион 890 мыңнан астам автокөлік шығарылып, 14 миллионнан астамы сатылған. Бұл өткен жылдың 1-ші жартыжылдығымен салыстырғанда 30,5%-ға көп.
Қытай ең ірі 500 кәсіпорынның жаңа рейтингін жариялады. Биыл бірінші орынды негізінен энергетикалық корпорациялар, банктер мен құрылыс компаниялары иеленді. Биыл рейтингтегі компанияның жалпы активтері 47 миллиард юаннан асты. Осылайша тізімге кіру шегі өткен жылмен салыстырғанда 383 миллион юаньға артты. Статистикалық мәліметтерге қарағанда бұл кәсіпорындардың таза табысы бір жылда 5% дерлік артып 4,5 миллион юаньнан асты. Табыс шамамен 1,6% өсті. Қытайдың 500 үздік компаниясының жалпы табысы тарихта алғаш рет 110 триллион юаньға жетті. Жоғары сапалы дамуға назар аудара отырып, бұл кәсіпорындар тұрақты өсімге қол жеткізді. Сонымен қатар Қытайдың 500 ірі кәсіпорны ғылыми зерттеу және тәжірибелі конструкторлық шығындары да арттырды. Өткен жылы бұл салаға жалпы сомасы 1 триллион 800 миллиард юань жұмсалды. Бұл бір жыл бұрынғыдан 15% артық. Мәліметтер біріншіден кәсіпорындардың ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарға инвестиция салуға өте ынталы екенін, екіншіден олардың инвестициялары жақсы нәтиже беретінін көрсетеді. Менің ойымша қытайлық компаниялар инновацияға өте маңызды қадам жасады. Бұл үрдіс алдағы уақытта да жалғасын табатынына сенімдімін. Сондай ақ Қытайдың жетекші кәсіпорындары инновацияны нақты өндірістік қуатқа айналдыруда. Белсенді патенттердің жалпы саны 2 миллионнан астам. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 144 мың дана немесе 7,5%-дан астам. Қытайлық зерттеушілер ДНК-ның ұзын бөліктерін жылдам оқи алатын жаңа технология шығарды. Жетілдірілген әдіс молекулаларды нақты уақыт режимінде оқиды. Бұл адам геномының құпиясын ашуда тиімдірек болады. Ғалымдардың пікірінше, ол негізінен Оксфордта жасалған батыстық технологияға ұқсас. Нақты уақыт режимінде талдауды қамтамасыз етеді. Қытай 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарында генетиканы игере бастады. Бүгінгі таңда Қытай гендік инженерия саласында мықты позицияға ие. Ғылыми жарияланымдар саны бойынша әлемде ақштан кейін 2-ші орында. Қытай ғалымдары генетикада айтарлықтай жетістіктерге жеткен. Жаңа технологиялар ДНК талдауындағы ілгері қадам. Ел ішінде ғана емес, шетелде де. Әлемнің басқа елдері де ғылымның жалпы дамуы үшін зерттеу нәтижелеріне қол жеткізе алады. Күзде оқу жылы ғана емес, теле маусым да басталады. Қытай медиа корпорациясы мобильді құрылғыларды пайдаланушылар үшін арнайы 18 жаңа жобасында. Өнімдер арасында қысқаметражды көркем фильмдер, шағын сериалдар, музыкалық бағдарламалар мен эстрадалық шоулар бар. Оларды дайындау үшін заманауи графикалық бағдарламалар мен технологиялар, жасанды интеллект қолданылды. Қытай медиа корпорациясы мемлекеттік мәдени мұраны қорғау басқармасының қолдауымен жібек қолжазбалары туралы аңыз мәдени шоуын дайындады. Телебағдарлама 2000 жыл бұрын өмір сүрген Шу және Хань патшаларының тарихын баяндайды. Жақында табылған және қалпына келтірілген жібек қолжазбалардың мазмұнын ашатын 5 серия эфирге шығады. Шоу продюсері жасанды интеллект технологиясын қолданып, қолжазбалардың үзінділерін визуалды түрде біріктіріп, көне мәтіндерді заманауи тілге аударды. Қытай медиа корпорациясы Испан матчтарын барлық платформаларында көрсетуге авторлық құқық алды. Ла Лига президенті Хавьер Тебас жанкүйерлерге Қытайдағы ең қуатты медиа платформа арқылы матчтарды көруге мүмкіндік беретін серіктестікке қол жеткізгеніне қуанышты екенін айтты. Оның айтуынша, бұл ынтымақтастық Испанияның Қытаймен байланысты тереңдетуге бағытталған дипломатиялық күш-жігеріне де толық сәйкес келеді. Қытай медиа корпорациясы осы жылдың шілде айында бірлескен меморандумға қол қойғаннан кейін Ла Лига мен ынтымақтастық үлкен мән беретінін айтты. Ол екі елдің футбол индустриясы мен футбол мәдениетін дамытуға жәрдемдесуге бағытталған. Естеріңізге сала кетейін, Ла Лига Испания футбол лигасы жүйесіндегі ең жоғары дивизион. Әлемдегі ең мықты лигалардың бірі. УЕФА коэффициенттер кестесінде бұл турнир ағылшын премьер лигасынан кейін екінші орында. Ла Лиганың қазіргі жеңімпазы 2023-2024 маусымын бірінші аяқтаған Реал Мадрид. Астанада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындар аяқталды. Жарысқа 90 елден спортшы келді. Қытай құрамасы да бағын сынап көрді. First, Astana is a beautiful city around the world. Біріншіден, Астана өте әдемі қала. Бұл жер Қазақстан маған ұнады. Ойындар жақсы өтуде. Бұл шара бізге дәстүрлі садағату мәдениетін сақтау үшін қажет. Басқа елдерден келген қатысушылар өте жақсы өнер көрсетті. Мұнда дәстүрлі айырмашылықтарды, дағдыларды және әдістерді салыстыруға болады. Қытай құрамасы атынан Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданынан қандастарымыз да елге келді. Көкпаратты дәстүрлі командалық ат жарысының жаттықтырушысы көшпелі халықтардың салт-дәстүрін сақтаудың маңыздылығына тоқталды. Негізінен бізді осы жолы осы құлжа
Қазақстан Астана осы 500-лік, 5-ші кезекті дүниежүзілік көкпар додасына келіп қатынасымызға негізінен көмегін беріп атқан сол Құлжа қаласы қазанат жылқы шаруашылығын дамыту шекті серіктестігі негізінен бізді қар жақтан қолдап сұрағына келіп атырмыз. Қазанаттағы қызметкерлерге қазынаттың директоры Ермек Мұрзаға төтен жалғысымызды айтамыз. Астанаға көптеген қытайлық жанкүйерлер өз елінің құрамасын қолдауға келді. Барлығының ойынды тамашалау және осы шара үшін арнайы салынған этноауылдағы мерекелік шараларға қатысу мүмкіндігі болды. Мұнда барлық қатысушы ел өкілдері қазақ мәдениеті мен салт-дәстүрімен тереңірек танысып, бір-бірімен араласып, арқа-жарқа болды. Мен Қазақстанда 3 айдан аса болдым. Маған жергілікті мәдениет пен тағамдар қатты ұнайды. Қытай мен Қазақстан тату көршілер. Қазақтар мейірімді қонақжай. Көшпенділер ойындарын тамашалауға, ұлттық мәдениетпен танысуға келдім. Бұл өте қызықты. Жалпы есепте Қытай құрамасы 12-ші орынға тұрақтады. Жамбату бойынша 6, басқа спорт түрлерінен 5 қола медаль жеңіп алды. Қытайда күзгі мерекеге дайындық басталды. Биыл дәстүрлі фестиваль 17-ші қыркүйекте өтеді. Соның қарсаңында жергілікті халық арнайы дайындалатын тәттілерді сатып алу үшін кезекте тұрады. Мункейк бұл отбасының қосылуын бейнелейтін және күздің ортасы фестивалінің маңызды бөлігі болып табылатын әртүрлі салмасы бар дәстүрлі Қытай кондитерлік өнімі. Қазір біз күніне 3000-ға жуық тұтынушыға қызмет көрсетеміз. Мереке қарсаңында олардың саны екі еселенеді деп күтеміз. Қытайдың нан және кондитер өнеркәсібі қауымдастығының алдын ала есебі бойынша биыл торт сатылымы өткен жылмен салыстырғанда өзгеріссіз болады және шамамен 20 миллиард юань табыс түсуі мүмкін. Хабарымыздың соңында әдеттегідей әлемде болып жатқан төтенше жағдайларға қысқаша шолу. Вьетнамның солтүстігінде Яги тайфуны салдарынан қаза тапқандар саны 245 адамға жетіп, жүздеген адам зардап шекті. Сонымен қатар Миньямада тайфун тудырған нөсер жаңбыр салдарынан 17 адам, ал Тайландта 9 адам қаза тапты. Оқиға орнында 500-ден астам маман іс кесуші иттермен жұмыс істеді. Айта кетейін, Вьетнамның солтүстігінде су тасқыны өткен апта соңында Яги тайфуннан кейін басталды. Бұл оңтүстік шығыс Азиядағы ең қуатты табиғи апат болды. Алжир мен Мароккода нөсер жаңбырдан тудырған су тасқыны салдарынан кем дегенде 23 адам қаза тапты. Марокконың оңтүстігіндегі тұрғындар электр қуатынсыз қалып, ауыз суға қол жеткізуде қиындықтар туындаған. Табиғи апаттың салдарынан ондаған үй қирап, автомагистральдар зақымдалды. Алжирдің кейбір аймақтарында су тасқынынан көпірлер қирап, темір жол қозғалысы қиындаған. Америка құрама штаттарының Калифорния штатындағы орман өрті өршіді. От тұрғын үйлерге дейін жетіп, 20 мыңнан астам адам қауіпсіз аймаққа көшірілген. Аптап ыстық пен құрғақшылық өрт сөндірушілерге отты сөндіруге кедергі келтіруде. Штаттың ең ірі қаласы Лос-Анджелестің айналасында 3 орман өрті шарпыған. Өрт салдарынан 60 мың гектар орман таулы аймақта орналасқан 40 тұрғын үй өртеніп кеткен. Калифорния губернаторы Лос-Анджелесте төтенше жағдай жариялады. Мельбурнде әскери және қорғаныс техникасы көрмесінің ашылуы кезінде полицейлерге шабуыл жасағаны үшін ондаған адам тұтқындалды. Жергілікті бақтың хабарлауынша шамамен 1500 адам жаһандық қақтығыстар мен қару-жарақ саудасынан орасан пайда көретін әскери компаниялардың аш көздігіне наразы болып, көрменің ашылуына кедергі жасауға және келушілердің павильондарға кіруіне тосқауыл қоюға тырысқан. Көптеген наразылық білдірушілердің арасында Палестина туын ұстап, Палестина-Израиль қақтығысын тоқтату талабын айтып ұрандатқан. Құрметті көрермендер, осы аптадағы әлем тынысы осындай болды. Назарларыңызға көп рахмет. Әлемде тыныштық болсын. Амандықта жағымды жаңалықтармен жүздесейік.